Самұрық Қазына Траст әлеуметтік жобаларды дамыту қорының қолдауымен коммуникативтік бастамалар мен стратегиялар жеке қорысына да. 2017 жылдың жазынан бастап Қазақстанда мектеп оқушылары арасында ауқымды Спортфест Қазақстан спартакиадасы басталды. Бұл бәсекелестіктен де жоғары. Қазақстанның 14 өңірі, республика бойынша 800-ден астам мектеп, 6000-нан астам жас спортшылар. Спартакиада футзал, баскетбол, 9 құмалақ, шахмат, үстел теннисі және әскери қолданбалы спорт түрлерінен өтіп жатыр. Осы жазда өтетін шешуші ойындарда бізді Спортфест Қазақстан спорттық жобасының бірінші жеңімпаздары анықталатын ақтық сын күтуде. Ол кім болады екен?